Грузия тұрғындары тағы да экономикалық қиындыққа тап болды. Алдымен ұлттық валюта құлдырап, азық-түлік қымбаттады. Енді бензин мен дизель бағасы шарықтады. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Грузияда жанармай бағасы қайта өсті. Елдегі жағдай ең алдымен көлік жүргізушілерінің қалтасына салмақ салды. Елде бәрі қымбаттап барады. Онсыз да болмашы ақыға жұмыс істеп едік. Енді бензиннің бағасы өсті. Бізді әдейі тығырыққа тіреп тастағандай. Биліктегі грузин армана коалициясы жүргізетін саясат тұрғындардың әл-ауқатына әсер етеді деген уәде болып еді. Сөзінде тұрды. Қалтамызда көк тиын да қалған жоқ. Биыл бензин мен дизельдің бағасы шамамен 15 центке қымбаттаған. Мамандардың айтуынша ол әлі де өседі. Бұл өз кезегінде шетелден әкелінетін азық-түлік, дәрі-дәрмек пен өзге тауарлардың бағасына әсер ететін анық. Әлемдік нарықта мұнай бағасы арзандаса да, Грузияға әсер етпей тұр. Жанармай мұнда үнемі қымбат. Баррель нефти на пике стоил где-то 150 долларов. Ең қымбат кезінде мұнайдың бір баррелі 150 доллар тұратын. Сол кезде Грузияда бензин 2 лариден арзан еді. Қазір бағасы 2,5 лари. Девальвацияны ескерсек те, мұнша қымбат болмауы керек. Мұнай импортерлері өнімін еуропалық елдерден жеткізіп жүрміз дейді. Ал расында басым бөлігі Әзербайжан мен Ресейден әкелінеді. Бұл мұнайдың сапасы да, бағасы да төмен. Сарапшылардың сөзіне сенсек, мұнай импортерлері бағаны қолдан жасап, өз бетімен көтеріп жүр. Олардың пайымдауынша, бұл мәселені шешу үшін үкімет қалай араласып, мұнай өнімдерінің саудасын реттеу керек.